вакцинациялаудағы басты мақсат халыққа бұл салу емес осылай деген денсаулық сақтау министрлігінің инфекционисті ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін вакцина қабылдау керек екенін тағы да еске салды елдің бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес оныншы тамызға дейін екпенің тым болмаға да біріншісін салдыру керек болатын бірақ бұл қаулы кәсіпкерлерді алыңдатып отыр олар айыппұл санкциялары жұмысына кедергі келтіреді деп қауіптенеді осыдан екі апта бұрын бірінші компонентпен вакцинациялау мерзімі кейінге шегерілді әуелде бірінші тамызға дейін енді оныншы тамызға дейін ұзартылды бірінші қыркүйекке дейін екінші компонент болуы керек сонымен қатар біз вакцинация қарқыны артып келе жатқанын көріп отырмыз қазір мерзімді ауыстырудың қажеті жоқ бұл ретте бизнес қоғамдастықты тыныштандырғымыз келеді бүгін ертең немесе жақында ешкім шығып бірінші компоненттің жоқтығы үшін айыппұл салуды жоспарлап отырған жоқ бәріңізден қызметкерлерге жауапкершілік туралы түсіндіру

айта кетейік бүгінде ел бойынша стационарлардағы төсек орын толымдығы елу төрт пайыздан асты бұл туралы стационарлық және стационарларды алмастыратын көмек басқармасының басшысы мәлімдеді ол ауыр жағдайдағы науқастардың көбеюіне дәрігерге уақтылы жүгінбей үй жағдайында ем қабылдауы себеп болып отыр дейді сондықтан халықтан сырқаттанған жағдайда бірден медицина қызметкерлерін шақыруын сұрады нашарлаудың реанимация бөліміне ауыстырудың және ауыр дәрежедегі пациенттер санының артуының негізгі себебі пациенттердің медициналық көмекке кеш шігінуі және ілеспе аурулардың болуы осы мүмкіндікті пайдалана отырып тұрғындардан алдын алу шараларын сақтауға адамдар көп жиналатын жерлерге бармауға өзін өзің емдеумен айналаспауға және уақытылы медициналық көмекке жүгінуді шақырамыз қазіргі таңда ел бойынша реанимациядағы төсек орын толымдығы да қырық пайызды құрап отыр елде эпидемиологиялық ахуал күрделенген жағдайда 7419 инфекциялық төсек орынға арналған резерв бар дейді ақ халаттылар мөлдір ибадуллаева нұргелді Сәтуақасы, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі